Армысыздар, эфирде жаңалықтар. Күннің айшықты оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда жетімдер үйінің түлегі далада түнеуге мәжбүр. Өйткені жалдамалы пәтердің ақысын бірнеше айдан бері төлемей, үйелері қуып жатқан көрінеді. Қарағандыға Стамбулдағы Мимар Синан атындағы көркемөнер университетінің оқытушысы Әбдіуақап Қарагелді, тарих ғылымдарының профессоры аймағымызды Қазақ хандығының 550 жылдығын тойлау шаралары аясында ат басын тіреді. 110 миллион доллар бұл орталықтандырған жылыту құбырларын жөндеуге және қайта жаңғыртуға бөлінген ақша. Қомақты қаржыны Азия банк үлестіріп отыр. Қарағандыда жетімдер үйінің түлегі далада түнеуге мәжбүр. Өйткені жалдамалы пәтердің ақшасын бірнеше айдан бері төлемей, үйелері қуып жатқан көрінеді. Баспанаға тұрған кезегі де жылжымайды дейді. Че вы, говорит, мотаетесь? Надо, говорит, в одном месте, где живете, там это. А как я буду тудым-сутым? Сегодня я, например, здесь живу, завтра там. Жетімдер үйінің түлегі Ульяна Мытягинаның пәтер кезегінде тұрғанына 5 жылдан асыпты. Шетте екі баласымен жалдамалы пәтерден қуылғалы жатқан жалғыз басты ананың барар жері де жоқ. Ал қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінде көмектесуге құлшынып тұрған жоқ дейді. Тек 5 жылдан бері уәдемен тойдырып келеді екен. Неге екені белгісіз, кезегім жылжымай келеді. Баратын жерімді, ақшамда жоқ, екі баламен қайда баратынды білмеймін. Ал тұрақты мекен жайлары болмаған отбасының балалары да зардап шегуде. Сөздерінше, бүлдіршіндер медициналық және әлеуметтік көмектенде қағылып отыр. Ал әкімдіктегілер жасанаға баспананы жалдамалы пәтер бағдарламасы арқылы алуға кеңес беріп отыр. Өйткені қазір 220 болып тұрған Ульяна Мытягинаның кезегі қашан жылжитынын өздері де білмейді. Яғни оның алдында 219 адам тұр әлі. Сонда 219 адамның алдына шығып кетіп, ол кісіге біз тұрғын үй бере алмаймыз. Мытягин азамат бізде тұрғын үйге 2010 жылы тұрды. Мытягиннің алдында тұрған азаматтар олар 2003 жылдан бастап тұр. Бірақ атқамінерлердің бұл жауабына екі баланың анасы қанағаттанбады. Өйткені шенеуніктерді бұндай уәделердің айтып келгендеріне 5 жылға жуықтады дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысындағы ішкі туризмнің деңгейі өсті. Бұл жөнінде облысы кәсіпкерлік басқармасының басшысы Татьяна Аблаева хабарлады. Оның сөзінше, бұған жазғы демалыс аймақтарының дамуы мен қонақ үйлер және демалыс үйлердің көптеп салынуы әсер еткен. Өткен жылмен салыстырғанда биыл олардың саны 13% артқан. Облыстық әкімдікте өткен жиында сөз алған Татьяна Юрьевна, бірінші жартыжылдықта облыстағы туризм инфрақұрылымына 199 қонақ үй, демалыс үйлері мен өзге де орындар кірген. Аталған орындардың көбеюімен облыста демалушылар саны да ұлғайған. Численность размещенных посетителей. Былтырғы жылға қарағанда биыл демалушылар саны 6% көбейді. Нақты айтсақ, 115991 адам түрлі жерлерде демалған. Олардың ішінде демалғандардың 94% еліміздің тұрғындары болса, қалған 6% шет елден келген туристер. Ішкі туризм көлемі 8,9%-ға артты. Туристік бизнесті іске асыруда аймағымыз алдын орындарды алады. Жыл басынан барлығы 11 нысан қолданысқа берілген. Бұлардың көбісі бизнестің жол көлік картасы бірегей бағдарламасы аясында жүзеге асқан. Биылғы жылдың жаңашылдығы ретінде Приозерск қаласынан 5 шақырым жерде орын тепкен Балқаш шипажайының ашылуын айтуға болады. Аталған демалыс орны 150 адамға арналған. Облыс басшысы осы бағыттағы жұмыстарды қолға алып, жолдарды жөндеуге тапсырма берді. Жол көлік басқармасына аудан мен қала әкімдеріне Экспо 2017 қарсаңында туристік орталықтарға алып баратын жол көлік инфрақұрылымдарына ерекше мән беруді тапсырамын. Сонымен қатар 2016 жылы Балқаш көлі маңында сауықтыруға бағытталған демалыс орнының құрылысы жоспарланған. Мұнымен қоса жиында құны шамамен 200 миллион теңге болатын автомобильді жол құрылысының жобасы да қаралды. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі қазақ мемлекеті көне сақ ғұн тайпаларының ұрпағы, Алтын Орданың заңды мұрагері. Сол себепті де біздің 3000 жылдық тарихымыз бар. Бұл мәлімдемені Стамбулдағы Мимар Синан атындағы көркем өнер университетінің оқытушысы Әбдіуақап Қара жасады. Тарих ғылымдарының профессоры аймағымызға Қазақ хандығының 550 жылдығын тойлау шаралары аясында келді. Әбдіуақап Қара Түркия еліндегі қазақ азаматы, сол жақта туылып, білім алып қалыптасқан. Дегенмен шыққан тегін қазақ тілі мен салт-дәстүрін есінен шығарған емес. Этникалық отанының тарихы мен тұлғаларына қатысты бірнеше еңбек жазған профессор, біздің ата-бабаларымыз 382 жыл өмір сүрген ұлы мемлекет құрғандығын айтады.
ал әлем тарихында 4 ғасырға жоқ жасаған мемлекеттердің саны санаулы екендігін ескерсек, бұл бүгін ұрпақ мақтан тұтуы тиіс жетістік, дейді ғалым. Сонда бұл дәл 382 жыл өмір сүрген 4 ғасырлық ұлы мемлекет. Енді түркі тарихына қарасаңыз да, әлем тарихына қарасаңыз да, 4 ғасыр өмір сүрген мемлекеттер некен саяқ. Біздің аталарымыз осында ұлы мемлекет құрған. Сізге мен айтар едім, Кеңес империясы дейміз, оның өзі 70 жылдан шыдаған. Демек біздің аталарымыз Кеңес империясынан 4-5 есе ұзақ өмір сүрген бір мемлекетті құрып, оны әлемге таныта білген. Профессор мәдениет министрлігінің шақыртуымен Қазақ хандығының 550 жылдығына орай елбасының қатысуымен өткен ғылыми конференцияда баяндама жасады. Астанадағы бас қосудан кейін Әбдіуақап Қара нәтиже сүт фабрикасының қолдауымен кеншілер жеріне ат басын бұрған көрінеді. Қарағандыдағы сапары барысында тарихшы Болашақ университетінің студенттерімен кездесті. Білім ордасының тәрбиеленушілеріне лекция оқып, қазақ жастарына ақылын айтты, тәжірибесімен бөлісті. Бүгінгі мәселе Түркі еліндегі біздің өзіміздің оқып жатқан студенттеріміз, магистранттарымыз бар. Олардың бұғысыға қоятын көптеген сұрақтары бар. Сол оқу қалай дамып жатыр өз жерде, бізде қалай болып жатыр, соны салыстырып, біздегі кемшіліктер болса, соның бәрінің қалай жою керек екенін бәрін сол бүгін өзіміз ақылдаспақ. Оның үстіне жаңағы өздеріңізге белгілі жаңа Қазақ хандығының 550 жылдығына байланысты көптеген ұсыныстар болды. Оның бәрін іске асыруымыз керек. Кездесу барысында мемлекеттік тіл мәселесі мен ұлттық құндылықтарымыздың ерекшеліктері де айтылды. Жас жерде жүрген қандастарымыздың жағдайы мен бүгінгі қазақ елінің жеткен жетістіктері де сөз болды. Тарихшы тәуелсіз еліміз әлем алдында абыройға ие болғандығын айтты. Жаһандық мәдениет, ғылым мен бизнес алпауыттарының қатарында Қазақстан мемлекетінің өкілдері де жүргендігін мақтанышпен жеткізді. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Әбдіуақап Қараның қарағандылықтармен кездесуі Нығымет Тұрмақов атындағы мектепте жалғасты. Мұнда түркітанушы ғалым білім ордасының оқушыларымен жүздесті. Жиын тақырыбы Мұстафа Шоқайдың өмірі мен еңбегіне арналды. Қоғамдық саяси ұйым, ол ұйым осы Түркістан халықтарының ұлттық мүддесіне қызмет еткен болатын. Ең бірінші ол 1918 жылы алғашқы құпия ұйым болып қабылданған болатын. Нығымет Нұрмақов атындағы мектептің тәрбиеленушілері Түркия елінен келген қандасымызды Мұстафа Шоқай жайында жасаған зерттеулерімен таныстырды. Түркі халқының басын біріктіруді арман еткен қайраткердің өмірі мен еңбек жолы оқушыларды қатты қызықтырған көрінеді. Менің ойымша бүкіл қазақ білуі керек. Себебі оның жасаған еңбектерін жай қағазға жазып жеткізу ол тіпті мүмкін емес. Ол мүмкін емес затты шындыққа айналдыруға өте көп еңбегін жұмсады және оған қатты тырысты десек те болады. Ол бүкіл түркі тілдес мемлекеттерді біріктіріп үлкен бір мемлекет құрғысы келді. Оқушылардың баяндамалары мұқият тыңдаған профессор жастарға Мұстафа Шоқайдың өміріне қатысты тың деректермен бөлісті. Әбдіуақап Қара Шоқай танушы ретінде бірқатар еңбектер жазып, әлемнің бірнеше тілдерінде жарыққа шығарған көрінеді. Бұдан бөлек Франция жерінде көрнекті тұлғаға арнап ескерткіш орнату мәселесін көтергендердің бірі болған. Мұстафа Шоқайды ақтайтын айғақтардың мол екендігін айтқан ғалым, оны сатқын дегендер кеңестік идеологиядан санасы тәуелсіздік алмағандар деп түйді. Саяси тәуелсіздік көрінде келеді. 16 желтоқсан 1991 парламент жариялады, мен саяси тәуелсіздік бітті, саяси тәуелсіздік. Бірақ сана тәуелсіздік бір күнде келмейді. Сол уақытта 60 жаста профессор боп университетте сабақ беріп отырған профессор сатқын деп отырса, мысалы Шоқайды, сол күні ол сатқын емес деген пікірге келе алмайды. Өлгенше сатқын деп. Мен миы сонымен шайылып қалған, миы қатып қалған. Сана тәуелсіздік бүгінде келмейтін соң, оған ондаған жыл керек. Кездесу барысында Әбдіуақап Қара жазған Мұстафа Шоқай кітабы қазақ және орыс тілдерінде қайта жарыққа шығатындығы айтылды. Бүгінгі таңда көпшіліктің сұранысына ие болып жүрген еңбекті қайта басып шығаруға нәтиже сүт фабрикасының басшылығы қолдау көрсетпек. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Ал Карагандылық Шахтер футбол клубының баспасөз хатшысы 9 ай бойынша сотталуда. Қолына тапанша ұстап букмекерлік кеңсені тонамақ болған Мансур Қалиев былтырғы жылы қамауға алынған еді. Күндіз футбол клубының баспасөз хатшысы қызметінде болып, түнде ұрлықпен айналысты деген Мансур Қалиевке бүгін сот залында 9-1 айып тағылды. Бір жыл бойы жүргізілген тергеу нәтижесінде 28 жастағы азаматпен тағы 4 сыбайласының 9 букмекерлік кеңселерге шабуыл жасағандары белгілі болды. Бұл аздай Мансур Қалиев ұйымдасқан қылмыстық топтың жетекшісі деп танылды. Оған айып тағылған күннен ақ теріс айналған Шахтер клубының мәлімдемесіне айыпталушы сонда баспасөз хатшысы қызметін нақты атқарды деп қысқа қайырды. Судьялар 17 қыркүйек күні куәгерлерден сұрақ жауап алынады дейді. Соттың қашанға дейін созылары тағы белгісіз. Мансур Қалиевке букмекерлік кеңселерді тонады деген айып тағылып отыр. Қазір сот жүріп жатыр. Куәгерлерден әлі толық сұрақ жауап алынбады. 110 миллион доллар. Бұл орталықтандырылған жылыту құбырларын жөндеуге және қайта жаңғыртуға бөлінген ақша. Қомақты қаржыны Азия банкі үлестіріп отыр. 3 жылдан бері іске асып келе жатқан жобаны түсіндіру жұмыстары бүгін Бұқараға паш етілді. Орталықтандырылған жылуды жөндеу және қайта жаңғырту бағдарламасы аймағымызға 2012 жылы келді. Қазақстан Республикасы қаржы министрі қолдаған шара Азия даму банкі арқылы жүзеге асып отыр. Оған 110 миллион доллар қаржы жұмсалған. Біз аталмыз жобаға қатысқанымызға өте қуаныштымыз. Сіздердің аймақта 3-ші жыл қатарымен жұмыс істеп келеміз. Теплотранзит және Қарағанды су мекемелеріне алғыс білдіреміз. Жобаны жүзеге асыру мақсатында мамандар әуелі көп жерлерді қазу жұмыстарын бастап жіберген. Игілігі көбістің аймаққа берері де мол дейді. Өйткені бюджетке салмақ түсір тоқтатылады екен. Қазір тозығы жеткен жылыту жүйелеріне жан бітіруге Қазбек би атындағы аудан әкімшілігі кірісті. Біз Қазбек би ауданынан бастап жатқан себебіміз жүйелер өте тозған, жылу маусымына үлгеру үшін қиыннан бастауды жөн көрдік. Жоба үшін алғашқы 200 миллион доллар жұмсалды. Жылыту торабындағы жылуды сақтау мүмкіндігін арттыру мақсатында атқарылатын жұмыстар тізбегі де қаралды. Гүлназ Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық дәрігерлер мүмкіндігі шектеулі балаларға қол ұшын созды. Қайырымдылық шарасы отбасы күніне орайластырылды. Көз клиникасының қызметкерлері 50-ге жуық балаға бағалы сыйлықтар табыстап, көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Мерекелік шараға балалармен бірге ата-аналарда келді. Әуелі ақ дастарханға жайғасқан жұртшылық көз клиникасының мамандары ұйымдастырған концерттік бағдарламаны тамашалады. Бұдан өзге дәрігерлер бүлдіршіндерді естелік сыйлықтармен қуантты. Центр микрохирургии глаза города. Орталықтың 15 жылдығына орай әр мүмкіндігі шектелген балаға 25-50 мың аралығындағы сертификаттар табысталады. Мұндай көмек отбасы күніне орай жасалып жатыр. Оксана Тинебаева балалардың церебральды параличіне шалдыққан өз қызын сау балалардан кем санамайды. Айтуынша мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндердің барлығына жеке көңіл бөліп, назардан тыс қалдырмай жұмыстану керек. Осындай балалардың ата-аналары шыдамды болу керек, өйткені балаларды ерекше назарда ұстау керек. 10 жастағы Итиана туа біткен мүгедек. Ауыр халде туған қыз үздіксіз емнің арқасында қазір аяғында нық тұра алады. Бос уақытында ол қол өнерімен шұғылданады. Жасаған дүниемді адамдарға сыйлаймын, ал қатты ұнағандарды өзіме қалдырам. Мен информатика пәнін аса қатты жақсы көрем. Мерекелік дастарханмен бірге балалар үшін түрлі сайыстар ұйымдастырылды. Ән айтып би билеген бүлдіршіндерге шара соңында тәттілер таратылды. Ерімгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Жезқазған қаласында облыс қалалары арасындағы арай 2015 10-ші спартакиаданың алауы жағылды. Қарағанды спортшылары осымен 9 мәрте жеңіс тұғырынан көрінді. Бас қосқан жастардың жалынды жарысы тілші бейнематериалында. Жез бен мыстың ордасы атанған қаладағы Металлург стадионында өткізілген жарыстың ашылуы тарихи негізде сахналандырылған көрініспен басталды. Спорттың түр-түрімен айналысатындар осы саланың ардагерлерімен шеру жасасып, жарыстың алауын жақты. Облыс қалалары арасындағы мықты команданы анықтауға бағытталған шара 2 күн ішінде өз жеңімпаздарын анықтап берді. 12 спорт түрінен ұйымдастырылған спартакиаданың қорытындысы бойынша жалпы командалық есепте 1-ші орын қарағандылық команданың үлесіне тиді. Одан кейін орындарды Теміртау мен Сәтбаев спортшылар еленді. Жарыс екі күн өтті, өте жоғары дәрежеде.
жарыстан бірінші орын алды Қарағанды қаласы. Әрине қызықты болды, көптеген жақсы спортсмендер болды, бірақ дайындықтың арқасында біз жеңіске жеттік деп ойлаймын. Келесі жылы да осындай дайындықпен келеміз, Алла қаласа тағы да жеңістен көрінеміз деп ойлаймын. Аталмыш спартакиада тарихы 2006 жылдан бастау алған. Бұған дейін облысымыздағы түрлі қалаларда өткізіліп келе жатқан жарысқа қатысушылар санын дарта түскен. Шараны өткізудегі негізгі мақсат тұрғындарды бұқаралық спортқа икемдеп, олардың құлшыныстарын арттыру. Осы спартакиада еліміздің ата заңының 20 жылдығына арналған. Осы келген спортшыларға осы алдымызда ертеңнен бастап өтетін жарыстарда жеңіс әрі жүлделі орындар тілеймін. Табысты болсын. Аталмыш шара осымен 10-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Спорттың түрлеріне икемделіп, салауатты өмір салтын сақтап жүрген спортшылардың басын қосқан жарыс келер жылы Сәтбаев қаласында өткізіледі деп жоспарланып отыр. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда алғаш рет Бұқара арасында шағын футболдан турнир өтті. Отбасы мерекесіне арналған сайысқа 10 жанұя қатысты. Нұр Отан партиясының ұйымдастыруымен өткен жарыс алдағы уақытта отбасылық футбол лигасын құруға негіз болмақ. Жас аралықтар шамалас киімдер бірыңғай болмаса да алаңда допты қуып жүрген бұл спортқа құлшынған отбасылар. Татулық пен бірлікті ту еткен олар ең әуелі дені сау ұрпақ тәрбиелеу керектігін алға тартады. Сондықтан да бұқаралық футболға еш қиындықсыз келістік дейді. Біз екі қызымыз және немеремізбен келдік. Қатысқанымызға өте қуаныштымыз. Бүгінгі сайыс бізді одан әрі жақындастыра түсті. Турнир аймақта алғаш рет өтіп жатыр. Облыстың әр түпкірінен 10 отбасы жарысқа қатысуға ниет білдірген. Бұл дегеніміз әр әулеттің ұлт болашағына бейжай қарамауын, әулеттегі тәрбие құндылығын көрсетеді дейді ұйымдастырушылар. Егер дәл осылай қатысушылар саны артып отырса, алдағы уақытта отбасылық футбол лигасын құратын жоспарлары да бар екен. Жылдан жылға командалар саны көбейеді деп үміттенеміз. Бұл да турнир, дәстүрлі турнирге айналады деп үміттенеміз. Екі күнге созылған шара шағын футболдың ережесімен бағаланды. Жеңіске жеткен жанұяларға арнайы марапат қағаздары табысталып, кубок берілді. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті қарағандылықтар, Қарағанды жарық компаниясы Қазыбек би ауданының электр тарату қызметі кеңсесін орын ауыстыруына байланысты қалалық байланыс нөмірлері ауысқандығын хабарлайды. Жаңа байланыс нөмірлері 913-340 және 562-322 қызмет көрсету кеңсесі Сәтбаев көшесі 115 мекенжайы бойынша орналасқан. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.